Шымкентте карантин талаптарын елемей, жастарын жұмыс деген компьютер клубының әрекеті әшкере болды. Мобильді топ мүшелері барған сәтте клубта 40-қа жуық адам компьютер ойнап отырған. Санитарлық нормаларды сақтамаған. Осы жайтқа байланысты полиция қызметкерлері кәсіпкерді әкімшілік жазаға тарту үшін хаттама толтырды. Ал түркістандық полицейлер бірнеше ауданда өткен көкпар ойынын тоқтатты. Кезекті рейд барысында олар Ордабасы ауданында бата көкпарға ішіналған 200-де адамды тарқатты. Арқаланған шабанозлар тиім салынғанына қарамастан шаңқай түсте атқа мініп додаға түскен. Сондай-ақ сол күні полицейлер Отырар ауданында жасырын ұйымдастырылған көкпарды тоқтатты. Ол жерге 150-ге тарта адам жиналған.